Мен, Губайдуллина Айгүл Есжанқызы, осы Атырау мұнай өңдеу зауытында, орталық зауыт зертханасында бесінші дәрежелі химиялық талдау лаборанты болып жұмыс жасаймын. Зауытта көптеген мұнай өнімдері шығарылады. Соның барлығына біздің зертхана сынама жүргізеді. 500-ден астам талдау жасалынады. Зауытта шығарылатын мұнай өнімдерінің сапалы болуы және оның нормативті құжаттарға сәйкес келуі мына біздің лабораторияға байланысты. Зертханада ұқыптылық, дәлділік және техника қауіпсіздігін сақтау өте маңызды, себебі зертханада әр талдаудың нәтижесі өндіріс сапасына әсер етеді. Мектеп қабырғасында оқып жүргенде мен өзім химия және биология пәніне өте қатты қызықтым. Әсіресе химия пәнінде ұстаздардың берген білімі, эксперименттердің нәтижесінде пайда болатын құбылыстар мені өте қатты қызықтыратын. Соның арқасында осы салаға келдім. Еліміздің үштен бірін мұнай өнімдерімен қамтамасыз етіп отырған, еліміздің экономикасына өз үлесін қосып отырған осындай алпауыт зауытта еңбек ету мен үшін мақтаныш.